Сәлеметсіздер ме оқушылар? Дүниетану сабағына қош келдіңдер. Бөлім. Салт-дәстүр және ауыз әдебиеті. Сабақтың тақырыбы алтын адам туралы аңыз. Сендер бүгінгі сабағымыздан алтын адам туралы аңызды білетін боласыңдар. Берілген суреттерден көне жәдігерлерді анықта. Дұрыс анықтадыңдар. Бұл көне заманғы монета және алтын адам киімі. Балалар, ертеде адамдар ақша орнына бағалы заттарды қолданған. Түрлі аңдардың терісі, тұз, мал, ұлу қабыршағы бағалы деп саналған. Кейіннен қолайлы болу үшін монетаны ойлап тапқан. Монета бұл белгілі бір салмағы, пішіні, құндылығы бар металл құйма. Алтын адам монетасының оң жақ бетінде қанатты аттар бейнеленген. Келесі бетінде алтын адам бейнесі салынған. Алтын адам туралы аңыз тарихта сақталған. Ендеше балалар, алтын адам туралы аңызды тыңдап көрейік. Ерте заманда қазақтың ұлан байтақ даласында бір тайпа мекендепті. Бұл тайпаның балалары бір-біріне ұқсас болған және бір тілде сөйлеген екен. Халқы күшті әрі бай болған. Қасқалдақ батырдың отбасында 9 ұл болыпты. Күндердің күнінде 10-шы ұл дүниеге келіпті. Оның ұзын алтын бұрымы болған дейді. Сондықтан оны алтын айдар деп атаған. Оны барлығы еркелеткеніне қарамастан, алтын айдар қыңыр болмапты. Кішкентай кезінен бастап ол атпен шабуға құмар болып, бәйгеде әр қашан бірінші келеді екен. Күндердің күнінде тайпаға шығыстан қаһарлы жау келе жатқаны туралы жаман хабар келеді. Халық жиналып, жауға қарсы шығуға шешім қабылдайды. Батыр қасқалдақ бас қолбасшы болады. Атты әскерлер темір сауыт киіп, болаттан жасалған өткір семсер мен қылыш тағынады. Бәрінен де алтын айдар жақсы жасақталады. Жас батыр алтын сауыт сайман тағынады. Басына дулыға киіп, кеудесі мен арқасын алтын кіреукемен жапты. Беліне алтын белдік тағынды. Аяғына ұшы үшкір алтын өрнекпен өрнектелген қонышы биік етік киді. Ол өз әскерімен жауға қарсы шапқанда алтын киімі ұшқын шашады екен. Оның пайда болғанының өзі жауға үрей туғызады. Жау қасқалдақ әскерін жеңе алмады. Үш күндей айқасқан соң екі жақта бітімге келеді. Бірақ жау алтын айдарды қолықпен жойып жібергісі келеді. Жау оғы да басқаның семсері де алтын айдарды жеңе алмады. 18 жасында ол қатты науқастанып қайтыс болады. Оны сол үстіндегі алтын киімімен жерлеген екен. Қабірінің жанына «Сен бізден болашаққа ерте кетіп қалдың» деген жазуы бар күміс ыдыс қойылған екен. Балалар, алтын айдардың батырлығы мен ержүректілігі сендерге үлкен ой салғаны анық. Ал сендер алтын адамның қай жерден табылғанын білгілерің келе ме? 1969 жылдары ғалым Кемел Ақышев бастаған археологтер Алматы облысы Есік қорғанының маңынан алтын киімді адамды тапқан. Ескерткіш әлемді таң қалдырған тарихи жаңалық ретінде бағаланады. Сақ жауынгері 4000-ға жуық алтын әшекеймен апталған. Бас киімінің өзінде 150 аң мен құс бейнеленген. Сақ ханзадасымен жерленген тостағандағы жазу, сақтардың тілі көне түркі тілі екенін дәлелдейді.
Birinci тапсырмаға назар аударайық. Сөздерді оқы. Оларды алтын адамның суретінен тауып, сызықпен қос. Енді алтын адамның қалай жасақталғанын тексеріп көріңдер. Семсер, сауыт сайман, дулыға, креуке, алтын белдік, қонышы ұзын етік. Жарайсыңдар балалар, сендердің дұрыс белгілегендеріңе сенімдімін. Екінші тапсырма. Берілген сөйлемдердің дұрыс немесе бұрыс екендігін анықтап, қосу белгісін қой. Ал енді балалар, дұрыс жауаптар нұсқасына назар аударыңыздар. Білгенге маржан. Тәуелсіздігіміздің 5 жылдығына орай Алматы қаласында тәуелсіздік монументі бой көтерді. Ескерткіште сақ жауынгері алтын адам бейнеленген. Монументтің жалпы биіктігі 180 метрді құрайды. Ал оның орта тұсындағы көне тарихи жазбалары бар тақтаның ұзындығы 28 метр. Бұл мүсін елдегі мемлекеттік биліктің алып күшін, айқын болашағын бейнелейді. Бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңмен бөлісіңдер. Ол үшін бүгінгі сабақта жеткен жетістіктерің мен кемшіліктеріңді санамалап айтып үйреніңдер. Осы мен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.